Енді шығыстан бір ақпарат. Шығыс Қазақстан облысы Қытай еліне құрамында алтыны бар концентратты экспорттай бастады. Бақыршық кен орнында осыдан 4 жыл бұрын ресейлік инвесторлар келіп, содан бері жұмыс қарқын алған. Жақында ғана іске қосылған Тау-кен фабрикасының бүгінгі тыныс тіршілігі мен алдағы жоспарлары туралы өңірдегі тілшіміз әзірлеген бейнематериалды көрейік. Геологиялық барлау кезінде Бақыршық және Большевик кен орындарында 30 миллион тоннадан астам кен жатқаны анықталды. Бұл жердегі 1 тонна кеннен 7,7 грамм алтын алуға болады. Биыл фабрика салынып, соңғы үлгідегі технологиямен жабдықталды. Автоматизировано практически все оборудование. Фабрика толық жаңа технологияға негізделген. Барлық құрылғыны компьютер арқылы басқарамыз. Кеннің конвейерге түскенінен бастап, дайын өнім болып шыққанға дейін автоматты басқарылады. Әрине қолмен істелетін жұмыстар бар. Дегенмен негізгі жұмыс автоматқа көшірілген. Фабрика концентраттың екі түрін өндіреді. Құрамында көміртегі өте аз түрі терең өңдеуге Ресейге жіберіледі, ал көміртегісі көп концентрат Қытайға экспортталады. Бүгінгі дейін бұл елге 20 мың тонна, Ресейге 1 мың тонна өнім жөнелтілген. Фабриканы біз өте қысқа мерзімде іске қостық. Нәтижесінде жобада қарастырылған жұмыстар айтарлықтай жеңілдеді. Бұл әрине қазылған кенді тез өңдеуге де өз септігін тигізіп отыр. Кәсіпорында жыл санап жас мамандар саны да артып келеді. Бүгінде өңірдегі жоғарғы оқу орындарында 27 студент кәсіпорын есебінен оқып жатыр. Олар диплом алған соң осы кенішті істемек. Қазір фабрикада жалпы 1 мыңнан астам адам еңбек етеді. Біз фабриканы қосқан кезде барынша жергілікті тұрғындармен бірге жұмыс істесіп, соларды жұмысқа тартуға тырыстық. Шығыс Қазақстан облысы адамдар, жұмысшылар бар көпшілік, пайыз есебінде 40%. Бақыршық кеніші алғашқы 10 жылда ашық әдіспен игеріледі. Осылайша жылына 10 тонна алтын концентраты алынбақ. Ал одан кейінгі жылдары кен қазу жұмыстары шахталық әдіске көшіріледі. Бұл кезде жылына 8 тонна алтын қазу жоспарланған. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.